Recording progress. Adam kirdi. Вообще қаншадан болу керек? Қаншадан болу керек? Қаншадан кіру керек? 6 адам. Мақсатшыдан 5 мұғалім, 6 мұғалім тарады. Жаңа сенің тарапты кірмейтін шығар ма? Бастай беріңіз бұл. Болды, иә? Бастай беріңіз. Не сұрап жатыр? Ой, көрініп тұрмын, сұрайсаңыз. Көрініп тұр ма сіздерге? Күйге ұқсын. Естіліп тұрды ғой, иә? Жақсы. Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Сіздердің алдарыңызда қорғауға алып отырған авторлық бағдарламаның тақырыбы 11-ші сыныптарға арналған элективті курс жасанды интеллект негізі деп аталады. Мен Аягөз қаласы номер 10 қазақ мектеп гимназиясының информатика пәні мұғалімі Адилбекова Әсел Нұрлановна. Бұл бағдарламаны қазіргі білім беру жүйесіндегі жасанды интеллекттің маңыздылығын ескере отырып әзірледім. Ұсынып отырған жасанды интеллект тақырыбындағы авторлық жұмыс қазіргі білім беру жүйесіндегі өзекті мәселелерді шешуге бағытталған. Бағдарламаның мақсаты білім алушыларға жасанды интеллект технологияларының теориялық негіздерін меңгертіп, оларды практикалық тұрғыда қолдану дағдыларын қалыптастыру арқылы зерттеушілік және инновациялық ойлауды дамыту. Жұмыстың өзектілігі жасанды интеллект білім беру, медицина, өндіріс, қауіпсіздік сияқты түрлі салаларда кеңінен қолданылуымен айқындалады. Оқу мазмұны алгоритмдер, машиналық оқыту, нейрондық желілер және үлкен деректерді талдау тақырыптарын қамтып, заманауи ғылыми жетістіктермен үндестірілген. Оқу барысында Python, ChatGPT, PyTorch секілді заманауи құралдарды пайдалану теория мен практиканың өзара байланысын қамтамасыз етеді. Бағдарлама аясында білім алушылар нақты жобалар орындап, деректерді талдау, модель құру және нәтижелерді зерттеушілік дағдыларын қалыптастырады. Қолданылатын модуль жобалық және интерактивті оқу әдістері сыни және шығармашылық ойлау қабілеттерін дамытуға бағытталған. Мен кеше тағы бір сатылым. Сонымен қатар интеллект технологияларын қолданудың этикалық және құқықтық аспектілеріне ерекше назар аударылып, жауапты және қауіпсіз жасанды интеллект қолдану мәдениетін қалыптастыру көзделген. Бағдарламаны апробациялау нәтижелері. Мы с вами проходим по геометрии ортогональное проектирование, ортогональное проектирование и параллельное проектирование. Дальше. Прямоугольный параллель с вами прошли. И теперь у нас одна тема осталась по этой теме. Площадь, записываем, площадь. Потом 2 урока 4G, потом жалпы элективті курс 34 сағатқа белгіленген. Осы элективті курста 34 сағатқа 34 қымыжы әзірледім. Осы 34 қымыжыда белсенді оқу әдіс тәсілдерін қолдандым, яғни кластер құру, флешмоб, дебат және пассивті өзгерту, талқылау шеңбері, ойлан жұптас бөліс, кейс талдау, сұрақ жауап секілді белсенді әдіс тәсілдерді енгізіп 34 сағатқа қымыжы әзірледік. Мынау енді менің кәсіби жетістіктерім. Мынау іс тәжірибемді мен осы зерттеу жұмысын бастаған кезде ең бірінші мақсат журналында жарияладым. Яғни информатика сабағында жасанды интеллектіні қолдану мүмкіндіктері. Яғни бұл педагог қауымдастық академиясы бар, сол академияда мақсат журналында жарыққа көрді. Онан кейін осы іс тәжірибемді жаратылыстану пәндерінде жасанды интеллектінің білім сапасына әсері қандай деген тақырыпта Семей қаласында Ниш мектебінде тараттым. Онан кейін осы тақырыптарда тағылым журналдарында информатика сабағында жасанды интеллектіні қолдану тақырыбында баяндамам жарық көрді. Енді осы бағдарламаны апробациядан өткізетін мақалам педагог қоғамдастық хабаршысы журналында жарық көрді.
назар обратиться қойып тыңдағандарыңызға рахмет. В отличие от тебя, который сидит ровно на 5 уроков подряд, у нас еще конкурсы идут. Рахмет. Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Слайд көрініп тұр ма? Менің бүгінгі қорғайтын тақырыбым 3D модельдеу, Blender бағдарламасы және SketchUp үш өлшемді графикалық редакторы. Бұл авторлық бағдарлама 7 сыныптарға арналған. Рецензия берген Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің математика, физика, информатика факультетінің PhD докторы, аға оқытушы Ардабаева. Бағдарламамның негізгі мақсаты оқушыларды 3D модельдеу негіздерімен таныстыру, үш өлшемді нысандарды өңдеу және визуализациялау қабілеттерін қалыптастыру. Blender және SketchUp бағдарламаларында негізгі құралдарды қолдана отырып шығармашылықты әзірлеуге үйрету. 3D модельдеу негіздерін үйрету, объектілерді жасау, түрлендіру, материалдарды қосу, жарықтандыру және визуализациялау. Blender және SketchUp бағдарламаларында жұмыс істеу принциптерін меңгерту, практикалық жобалар арқылы оқушылардың шығармашылық қабілеттерін дамыту, кәсіптік бағдар беру, ойын жасау, архитектура, дизайн, инженерия салаларымен таныстыру, 3D модельдеудің математикалық және физикалық заңдылықтарын түсіндіру, жаңартылған білім беру мазмұнына сәйкес оқушылардың өздігінен зерттеу және жобалау қабілеттерін қалыптастыру. Күтілетін нәтиже: теориялық білімде оқушылар 3D модельдеудің негізгі принциптерін, координаталық жүйелерді, жарықтандыру мен текстуралау принциптерін меңгереді. Практикалық дағдылары Blender және SketchUp бағдарламаларында жұмыс істеп, күрделі 3D нысандарды жасай алады. Шығармашылық ойлау қабілеттеріне сай өз жобаларын жасай отырып, дизайн, өнер, инженерия салаларында жаңа идеялар ұсына алады. Кәсіптік бағдар беру мақсатында 3D модельдеу саласындағы мамандықтар мен кәсіби мүмкіндіктермен танысады. Жұмыстың ғылыми әдістемелік деңгейі: бағдарламаның ғылыми табиғаты. Бұл бағдарлама информатика, геометрия, физика және өнер салаларымен тығыз байланысты болып келеді. Модельдеу процесі шынайы өмірдегі объектілер мен құбылыстарды виртуалды ортада бейнелеуге мүмкіндік береді. Негізгі бағыты жаңартылған білім беру стандартына сай STEM жас ерекшеліктерін ескере отырып, 7 сынып оқушылары үшін оңай түсінуге, үйренуге бейімдеу. Әдістемелік құралдың негізгі міндеттері: білім алушыларға 3D модельдеудің негізгі әдістерін түсінеді. Blender және SketchUp бағдарламаларында күрделі модельдер жасай алады. Жобалар арқылы өз идеяларын жүзеге асырады. Болашақ кәсіби бағыттарын анықтай алады. Бұл авторлық бағдарлама 7 сынып оқушыларына Blender және SketchUp бағдарламаларын тиімді үйренуге көмектеседі. 3D модельдеу арқылы оқушылардың кеңістікті ойлауы, логикасы мен шығармашылығы дамып, олар заманауи технологияларды меңгеруге мүмкіндік алады. Ұстаздар үшін информатика пән мұғалімдеріне
Blender және SketchUp бағдарламаларын тереңдетіп оқытуға элективті курста пайдалана алады, және де информатика пәнін оқытуда тиімді әдістер мен ресурстарды ұсыналады. Авторлық бағдарламаның негізгі мазмұнында түсінік хат берілген, үшінші бетінде тұрақталу бөлімі және де нормативтік бөлімі, ақпараттық әдістемелік бөлімінде бағалау критериялары берілген, және де оқу ұйымдастыру бойынша әдістемелік нұсқаулар көрсетілген. 15-ші беттен бастап күнтізбелік тақырыптық жоспарлау басталады, қымыжы беріледі. Және де бұл авторлық бағдарламамда қолданылған әдіс тәсілдерім жүйелік талдау әдісі арқылы, рөлдік ойын әдісі арқылы, дискуссия арқылы, мынаның ішінде атап өтсем сенсорлық әдісі арқылы, және де графикалық ұйымдастыру әдісі, кейс талдау әдістерін пайдаландым. Және де осы авторлық бағдарламамның негізінде оқушылардың жеткен жетістігі осы ұлы өнертапқышқа алғашқы қадам республикалық сайысында сертификатпен және де облыс көлемінде 2-ші дәрежелі диплом алды. 3D модельде жел турбинасын жасау арқылы, және де зерде ғылыми жобасында облыстық кезеңінде 3-ші дәрежелі дипломмен марапатталды. Және де осы авторлық бағдарламам 2 журналда басылып шығарды, республикалық ыбырай ілімінде және де халықаралық 21-ші Global Science деген журналында басылып шығарды. Қорыта келе, осы 3D модельдеуді үйрету оқушыларға қазіргі заман талабына сай меңгерту болып келеді негізгі мақсатым. Тыңдағандарыңызға рахмет. Енді бізде математика, информатика пәні бітті. Ауданымыздан 10-ші мектеп гимназиясының физика, информатика пәнінің мұғалімі Даниярова Рамина Амангалиевна іс тәжірибесімен бөліседі. Я осы қима деген солар. Осы деген осы қима деген мына жол ғой. Сәлеметсіздер ме? Осы қима деген бала. Осы қима деген Демонстрация бересіз бе? Әйтпесе дауыстарыңызды өшірсеңіздер микрофонды. Қай мектеп қосылып отыр? Өздеріңіз қосылып сабақ өткізіп отырсыздар. Ол дұрыс емес қой. осы арқылы өтетін қима. Мынау осы қима. Болды ма? Жақсы, сәлеметсіздер ме әріптестер? Мен демонстрациям көрініп тұр ма сіздерге? Көрініп тұр. Сәлеметсіздер ме? Мен номер 10 қазақ мектеп гимназиясының физика және информатика пәні мұғалімі Рамина Амангалиевна. Бүгінгі жаңағы ұсынайын деп отырған авторлық бағдарламама шабуыл ретінде сіздерге бір сұрақ қойғым келеді. Мұғалім ретінде елестетіп көріңізші, сіз 7-ші сыныпқа кірдіңіз, физика сабақ өтуде. Балалардың көзінде нұр бар, жанары бар, физикадан бүгін не білеміз деген. Өйткені 7-ші сыныпта сіздер білесіздер, физиканы балалар алғаш бастайды. Осы сәтте балалардың көзіндегі қызығушылықтарына қарап, мен өзімнің бүгінгі сабағымның дайындығына көз жүгірттім. Сол кезде көргенім бүгінгі зертханалық жұмысыма жаңағы біраз құралдардың жетіспеуі. Сол кезде мені біраз болсын балалардың алдында қорқыныш ұялады. Енді әріптестер, сіздер қалай ойлайсыздар? Осы сұрағыма, яғни балаларға біз осы сәтте тәжірибені толыққанды жасау үшін не жасауымыз керек? Қалай айтасыздар? Бір-екі әріптесім жауап берсе. Даусым естілді ме, әріптестер? Даусыңыз естіліп тұр. Әріптестер, жауаптарыңыз бар ма? Жоқ болса, Амангалиевна жалғастыра беріңіз. Жоқ болса, әріптестер, енді осы жерде, осы сұрағыма жаңағы балалармен тәжірибе жасайын, физиканы қалай түсіндірейін дегенде компьютерімді аштым. Компьютерімді ашқан кезде менің алдымда әрине жаңағы жасанды интеллект, сандық платформалар бірінен кейін бірі қызықтырып шыға бастады. Осы сәтте балаларға мен осы бір видеоны көрсеттім. Бұл видеода жаңағы
жылдамдықтың көрсеткіші, оның өзгеруі, графигі, осы жерде барлық физикаға қатысты зертханалық жұмыстың виртуалдық көрінісі көріне бастады. Балалардың көзінен мен вау деген әрине реакцияны мен өзіме қабылдадым. Осы сәттен бастап зертхана ол тек қана бізде жаңағы құрал ғана емес, ол ойлау тәсілі, ол қазіргі жаңағы балалардың сандық әлемге деген қызығушылығы бар екені көз алдыма келгеннен кейін мен авторлық жұмысымды бастадым. Яғни сандық әлемдегі физикалық құбылыстар деген жаңағы авторлық бағдарламамның тақырыбын таңдадым. Осы сәттен бастап 2024 жылдан бастап мен осы авторлық жұмысымды қолға алғаннан кейін виртуалды зертхана, сандық әлемдегі әртүрлі платформаларды зерттеп, жаңағы номер 10 қазақ мектеп гимназиясында апробациялық жұмысымды бастай бастадым. Жұмысымның жалпы тақырыбы сандық әлемдегі физикалық құбылыстар. Бұл элективті курс бағдарламасы 7-ші сыныпқа арналған. Курстың жалпы мақсаты бізде оқушыларымыздың осы сандық әлемдегі физикалық құбылыстар мен олардың заңдылықтары туралы нақты түсінік бере отырып, осы құбылыстардың сандық модельдер, симулизациялар арқылы зерттеу жұмыстарын жүргізу арқылы оқушылардың ғылыми ойлау қабілеттерін дамыту, физикаға деген қызығушылықтарын нақты мысалдар арқылы, нақты виртуалдық немесе тәжірибелік жұмыстарды, дағдыларын қалыптастыру арқылы физикаға деген нақты білімдерін қосымша қалыптастыру. Бұндағы сандық әлемде біз зерттеу әдістерін әрине өзімізге қолайлы платформаларды таңдаймыз. Ғылыми жаңалығым бұл жердегі ең басты, бұл мен ғылыми деп алып отырғаным, қазіргі кезде біз сандық жасанды интеллекті дұрыс пайдалану арқылы оқушыға дұрыс түсіндіру, яғни оқушының ғылыми көзқарасын дамыту. Бұл курс физикалық құбылыстардың сандық әлемдермен зерттеуге бағытталған жаңа әдіснаманы ұсыну болып табылады. Өзектілігі физика пәнінен сандық құралдар арқылы зерттеу қазіргі уақытта ғылым мен техниканың қарқынды дамуының негізі болып табылатын бұл курс ғылымның негізгі заңдарын тереңірек түсінуге, қоғамда болып жатқан физикалық құбылыстардың маңыздылығын ашуға мүмкіндік беретін курс. Келешекте оқушыларымыздың жаңағы мамандық таңдаудағы сонымен қатар сандық әлемде жұмыс істеу дағдыларын, яғни STEM кабинеттерінде жұмыс істеу, физикалық құбылыстарды жаңағы оқушыларымыз инженерлік саламен байланыстыру сынды осындай жұмыстарға баулайтын курс. Енді осы авторлық бағдарламамда басты күтілетін нәтиже оқушыларымыздың физикалық құбылыстардың негізгі заңдылықтарын түсіне отырып, сандық модельдер мен симулизациялар арқылы түсінеді, және де оқушылар осы зерттеу жұмыстарын сандық әлемде тиімді қолдана алады, эксперименттер мен зерттеу жұмыстарын виртуалды түрде жасай алады. Оқушыларымыз сандық әлемде жаңа ғылыми жобалар мен зерттеулерді жүргізуге қабілетті болады. Енді күнтізбелік тақырыптық жоспарым ол 34 сағатты қамтиды. Бұл жерде бірінші бөлім физика және цифрлық технологияларға кіріспе 6 сағат берілген, механика және қозғалыстарды модельдеу 8 сағат берілген, электр және магнетизм тақырыптарына 8 сағат, дыбыс және жарық құбылыстарына 6 сағат, және де қорытынды жоба ретінде рефлексия жұмыстарына 6 сағат берілген. Енді осы жаңағы авторлық бағдарламамды 7-ші сыныптармен біз жаңа қосымша сабақтарда және сабақтың барысында вариативтік сағаттамен алып, жаңағы мектептерімізде өзіміздің 10-шы гимназияда 24-ші жылы, 25-ші жылы жаңағы біз көпбейінді гимназия мектептеріндегі қосымша сағаттарда апробациядан өткіздік. Сондағы балаларымның жұмысы, жаңағы осы қолмен жасау арқылы техникалық және инженерлік айтып өткендей қабілеттерін ашу мақсатында біз жаңағы ғылыми жобаларға дайындала бастадық.
Осы мен бір айтар кететінім, технопарк мини моделі атты 7-ші сыныбында оқушым осындай бір ғылыми жобаны осы авторлық бағдарламамның көмегімен жасадық. Нәтижесінде оқушым Зерде облыстық ғылыми жобасында 3-ші орынды иеленіп, бүгінгі күні осы ғылыми жобамызды ары қарай дамытып, сіздер білесіздер, Қазақстанда жаңағы үлкен жаңа Дубай қаласына ұқсайтын Алато Сити қаласы жаңағы бой көтереді. Осыған менің оқушыларым үлкен инженерлік қызығушылық танытуда. Осыған байланысты біз ғылыми жобаны жұмыс жасап жатырмыз. Келешекте республика халықаралық деңгейге дейін шығуға үмітіміз бар. Енді әрине авторлық бағдарлама болғаннан кейін, бұны біз пайдаланғаннан кейін пән мұғалімдерімен бірлесе отырып, біз білім сапасына, балалардың қызығушылығын арттыруға динамика жасадық. Динамикада өзгеріс бар. Енді осы авторлық бағдарламам облыстық білім басқармасындағы сараптамалық кеңестен 2025 жылы март айында 12-ші хаттамамен бекітілген болған. Осы хаттаманың негізінде мен осы авторлық бағдарламамның барлығын жинақтап, осы жұмыстарымен облыстық республикалық үздік авторлық бағдарлама байқауына қатысып, бүгінгі күні жаңағы 3-ші орын дәрежесімен дипломмен марапатталып отырмын. Яғни бұл авторлық бағдарламамның нәтижесінің бір бөлігі деп есептеймін. Енді осы жаңағы авторлық бағдарламамның нәтижесінде әрине республика көлемінде Алтынсарин ұлттық академиясында мақалаларым жарияланып жатыр. Әртүрлі жаңағы іс-тәжірибе таратып жатырмын. Келешекте өзімнің әріптестеріме осы авторлық бағдарламаны 7-ші сыныпқа арналған қолдануды ұсынамын. Назарларыңызға рахмет. Жақсы. Енді біз міне Аягөз аудандық білім бөліміне қарасты математика, физика, информатика пәндері толық аяқтадық. Мақаншы аудан енді сөз кезегі өздеріңізде. Дауыстарыңыз естілмей тұрып жетті. Демонстрация экрана бердің? Демонстрация экраны берді. Қазір. Жоқ, сіздер бар ғой, өзі мен зумнан шығайын, содан сіздердің жіберген зумдарыңызбен біз қосылуымыз керек қой, солай ғой деймін, мен шатасып жатырмын. Ол жағын ұқпадым менде. Сіздерге зум берді ма Мақаншы ауданы? Біз осымен отырмыз ғой. Осымен ғана отырсыздар, иә сіздер? Осымен отырмыз. Қазір мен жауапты маманға хабарласайыншы, 1 минут кешіріңіздер. Аха, жақсы. Өздеріңіз демонстрация деп жаңа соңғы выступать еткен физик мұғаліміміз өздері қосылды ғой, сол сияқты жасап көріңізші демонстрация. Мен даусымда Жоқ қой. Кім кіреді екен? Рамина Мангалина. Дайын сол кіре бере ме, әлде физикпен кіру керек па? Жақсы, рахмет. Все, рахмет. Жақсы, қосылдыңыздар ғой, бастай беріңіздер. Көрінді слайд. Бастай беріңіздер. Бастай беріңіздер, болды. Сіздерден жалпы жиыны 3 математик, 2 информатик, 1 физика пәні мұғалім, жиын 6 мұғалім ғой дейме сіздерден?
Аманкүл, сіз бастағалы жатсыз ба? Кім бастағалы жатыр, қыздар? Кім бастағалы жатыр екен? Амангүл, сіз бастайсыз ба? Сіз ашып жатсыз ба? Әлде біз бастай берейік па? Бастайсыздар. Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Мен Садвакасова Гүлмира Аделбековна, Бақаншы ауданы Байтұрсынұлы атындағы орта мектебінің информатика пәні мұғалімі. Біліктілік санатым педагог сарапшы, педагогикалық стажым 24 жыл 9 ай. Мен сіздерге ұсынғалы отырған авторлық бағдарламаның тақырыбы цифрлық әлем негіздері, бағдарламалау, деректер, веб және қауіпсіздік. Бұл тақырыпты ала отырып, мынадай мақсаттар қойдым. Оқушыларды цифрлық технологияларды тиімді қолдануға, ақпаратты талдауға, бағдарламалауға және заманауи технологияларды меңгертуге үйрету. Өзектілігі заманауи білім берудің маңызды міндеттерінің бірі оқушылардың ақпараттық коммуникациялық құзыреттілігін қалыптастыру, сандық құралдармен жұмыс істеу негіздерін меңгеріп қана қоймай, олардың әлеуметтік процестерге, қауіпсіздікке, экономикаға және жеке өмірге әсерін түсіну маңыздылығы. Енді осы мақсаты мен өзектілігін ала отырып, міндеттерін қойдым. Міндеттеріне мынандай бөлімдерге бөлдім. Яғни бөлімінде практикалық дағды, бағдарламалау алгоритмдер және деректерді талдау арқылы нақты мәселелерді шешуді үйрету. Жобалық жұмыс жеке және топтық жобалар арқылы инженерлік әдістерді қолдану және шығармашылықты дамыту. Қауіпсіздік және этика. Шықпады ма? Келесі. Қауіпсіздік пен этика, интернет қауіпсіздігін, деректерді қорғауды және цифрлық этика мәселелерін меңгерту. Талдау және бағалау, технологиялардың қоғамға, экономикаға және білім саласына әсерін сыни тұрғыдан бағалау. Күтілетін нәтиже деректерді талдау, ақпаратты өңдеп, оның өмірлік заңдылықтарын анықтай алады. Дерек көздерінің сенімділігін, олардың сыни тұрғыдан бағалайды. Көрдім. Көрдіңіз бе?
Кетті ма? Енді бұл бағдарламада негізгі бөлімдері бар, яғни бірнеше бөлімдерден тұрады. Барлық авторлық бағдарламалар білесіздер, кіріспе бөлімінен басталады және түсінік хаты болады, иә. Енді бірінші бөлім бағдарламалау негіздері және алгоритмдеу, екінші бөлім мәліметтерді өңдеу және сақтау, үшінші бөлім интернет және коммуникациялық технологиялар, төртінші бөлім цифрлық әлемдегі қауіпсіздік деп аталады. Цифрлық әлем негіздері бағдарламалау, деректер, веб және қауіпсіздік элективті курс ретінде 10 сыныптарға ұсынылып отыр. Бұл элективті курстың негізгі маңыздылығы цифрлық дағдыларды дамыту қазіргі білім беру үдерісінің құрамдас бөлігіне айналуда. Өйткені олар оқушылардың функционалдық сауаттылығын, бәсекеге қабілеттілігін, технологиялық мәдениет қалыптастырудағы басты рөл атқарады. Осы курс аясында цифрлық әлем негіздерін оқып үйрену дербестігі, бастамшылдық, жауапкершілік, үздіксіз білім алуға ұмтылу сияқты тұлғалық қасиеттерді дамытуға ықпал етеді. Жаһандану мен цифрлық трансформация жағдайында бұл қасиеттер әрбір оқушының және тұтастай алғанда бүкіл елдің болашақ табысының кілтіне айналуда. Енді осы жаңағы бөлімдердің ішінде ең маңызды бір бөлім ретінде алып отырмын және соның бір қымыржысын көрсетіп отырмын. Енді слайд демонстрациясы көрінбей тұр, әріптестер. Яғни қымыржысында мысалы бір тақырыптар алынады, яғни қымыржы бағдарлама жалпы 34 жаңа қымыржыдан тұрады, соның бір қымыржысын көрсетіп отырмын. Бағдарламалауға кіріспе, яғни бағдарламалау деген не, ол не үшін қажет, басқа салалардан бағдарламалауды жаңағы веб негіздерін, қауіпсіздікті қалай қолдануға болады. Осы бойынша бірнеше әдіс тәсілдер, көптеген жаңаша интеллектіні пайдалану арқылы сабақтарды өткізу, яғни оқушылардың жаңағы осы жаңағы пәнге деген, осы тақырыпқа деген қызығушылықтарын арттыра отырып, осындай бір қымыжын көрсетіп отырмын. Енді негізгі жаңағы мақсатымды айтып өттім. Енді осы жөнінде бізде практикалық жұмыстар, тапсырмалар бере отырып, яғни сабақта бере отырып және апробациядан өткен уақыттарда біз бірнеше тапсырмаларды бере отырып, оқушыларға негізгі жаңағы ойлау қабілетін деп айттық, цифрлық технологияларды тиімді пайдалану деп айтып отырмыз. Осының барлығын негізге ала отырып, бұл бағдарламаның нәтижесінде ұлы өнертапқыштыққа алғашқы қадам деген облыстық байқау бар. Сол байқауға Сембаев Нұрмұхамед оқушым, яғни облыстық жобаға қатысып сертификатпен марапатталды. Және Слям Нұрай зерде жобасына қатысып 3-ші орынмен марапатталды. Яғни бұл оқушылардың негізгі жаңағы алып отырған тақырыбы осы веб жобалау, яғни жаңадан ойлап тапқан жобалары арқылы өзінің жаңа негізгі нәтижелерін көрсету болып отыр. Содан кейін биылғы оқу жылда 8-11 сыныптар арасында зерттеу жобасы өткен болатын. Слямқұл Динара бұл аудандық жаңағы жобалар байқауынан 1-ші орын алды және облыстан осы жаңағы оқушы сертификатпен марапатталды. Яғни өзінің жобалау тақырыпқа байланысты, яғни өзінің жобасын ұсына отырып, осы тақырыпта жоба қорғап шықты. Енді бұл жобаның болашағы зор деп есептеймін, өйткені қазіргі цифрлық даму жаңағы деңгейінде отырмыз. Сондықтан IT мамандықтарға ерте бағыттау болып есептелінеді. Жаңағы цифрлық сауатты, қауіпсіз ортада жұмыс істей алатын жаңағы негізгі тұлғаны қалыптастыру. Яғни біздің пәнімізге, біздің сабағымызға тікелей қатысы бар. Сондықтан осы тақырыпты алып отырмын. Енді демонстрацияны көрінбей жатыр. Кешіріңіз, слайдтарыңызды жылжытпадыңыз ғой. Кешірім өтінемін, енді ашылмай жатыр. Менде бірінші слайд қана тұр да, қалғандар. Қайтадан кіріп көрейін, қазір егер ашылса. Жоқ, тез аяқтап тастаңыз, уже зумның уақыты бітеді, келесі немен қайтадан кіретін боламыз осы сілтемемен. Оған слайдтарым ашылмай тұр, енді мұнда қосып отырмын, бірақ ашылмай жатыр. Мына немет слайд-шоу дегенді бас көрсеңізші, сонымен. Бас көріңізші мына слайд-шоуды. Қазір. Басылама? Беспен көрек. Слайд-шоуды бас көріңізші деймін. Басып тұрмын. Ашылмай жатыр. Өз информация кетем бұл кісі, білу керек. Ашылмай жатыр, сол ашып отырмын, мен басып тұрмын. Қанша мәлік бастым, міне уже. Жарайды, жалғастыра беріңіз онда.
шығылмай тұр. Басып, қайтадан басайын ба? Қайта кіріп көрейін ба? Онда бар ғой, сіз қайтадан бастаңыз енді, өйткені өзіңіздің мына бірінші неңіз ғана болды да, қалған толық танылмай қалды ғой деймін. Қазір біз немені қайтадан бастайық, осы уақыты бітеді ғой. 2 минут 7 секунд, 5 секунд қалды, үлгермейсіз 2 минутта. Сондықтан да әріптестер біраз тоса тұрайық, қайтадан уақыты біткенде сол бағанағы кеше жіберген сілтемеге қайтадан тез қосыла қалыңыздар, сол Мақаншы ауданы толықтай жаңадан бастай салыңыздар, иә? Келісесіздер ме? Жарайды. Жақсы. Сіздерде барлық жиын автор бағдарламасын таратылым жасайтын 6 педагог қой жалпы, иә? Осы 2 бар, одан кейін оларда жоқ. Жоқ-жоқта бізде міне мына жерде бар. Не бар? Болды, не, значит, мына күндері осы. Сіздерде мектеп қалай? Шолпан апай? Сіздерде мектеп суық па? Жылы ма сіздерде? Аязды күні шындық керек, аяз кіріп кетті ғой, керемет. Суббота күнгі аяз айтсаңыздар, ауылда қанша болды ғой, болды бізде де. Жел ғой.